Ал Монголияда парламенттік сайлауда билеуші партияны озып, жеңіске жеткен демократиялық партия енді коалициялық үкімет құрмақ. 1990 жылы құрылған партияға 76 мандаттың 31-і бұйырды. Ал халықтық партия тек 27-ші орынға ғана ие болды. Тағы бір 5 орынды үлкен жасыл коалиция және тәуелсіз 3 үміткер иеленді. Маусымның 28 күні өткен саяси тартысқа 1.830.000 адам тіркеліп, өз қалауларын жасады. Бұл додаға бас аяғы 544 кандидат қатысқан. Сайлау барысын Америка Құрама Штаттары, Британия, Канада, Ресей мен Оңтүстік Кореядан барған 50-ден астам байқаушы бақылады.